Жорда референдум АЭС салу салмауға қатысты сұрақ 6 қазанда таразға салынат. Стратегиялық нысан орны ретінде екі аймақ белгіленген. Бірі Ертіс жағасындағы Курчатов қаласы, екіншісі Балқаш көлі жағалауындағы үлкен ауылы. Себебі атом электростанциясындағы реакторларды салқындатып тұратын мол су қоры қажет. Алматы облысындағы үлкен ауылы халқының АЭС-ке қатысты пікір қандай? Сюжеттен білейік. Балқаш жағасындағы үлкен ауылында бүгінде 3000-ға жуық халық тұрады. Алматы облысының орталығынан 330 шақырым қашықтықта жатыр. Мектеп пен мектеп ішінде орналасқан шағын орталықтан басқа әлеуметтік нысан атымен жоқ. Ал ауылдық әкімдіктің өзі көп қабатты тұрғын үйлердің бірінде орналасқан. 4 бөлмелі пәтерде қызметкерлері жұмыс істеп отыр. Мәдениет үйі мешітке айналған. Үлкен ауылында бүгінде 31 көп қабатты тұрғын үй бар. Қазір соның 22-сінде адамдар тұрады, ал қалғаны қаңырап бос тұр. Оның көбі кезінде жекеменшікке өтіп кеткен. Бұл аумақта 80-ші жылдардың орта тұсында құрылыс қыз-қыз қайнап жатты. Бірақ 90-шы жылдардағы тоқырауда теріс кетті. Грес салуға бағытталған құрылыс жұмыстары тоқтап қалды. Бұл ауыл 1980 жылдары планировать етілді. Содан кейін 1984 жылы кәдімгі стройка басталды. Негізі бұл ауылдың бағытталғаны Южный Казахстанский грес дейді, соның негізінде салынып бастаған. Переходом атомный станцияға ауысу мақсатында салынған кішігірім қалашық болатын. Өзім ойым атом станциясы керек бұяққа. Бұл неше жылдан бері халық күтіп жүр бұяқта. Болады. Халыққа жұмыс болады, жастарға жұмыс болады. Үлкен ауылының тұрғындары Балқаш көлінің жағалауынан АЭС салу бастамасына оң көзқараста. Өйткені электр энергиясының тапшылығы жылдан жылға артып келеді. АЭС салу арқылы еліміз энергетикалық тәуелсіздікке қол жеткізе алады, дейді олар. Әлемде 27 мемлекет атом электростанциясын саламыз деп отыр ғой. Соның ішінде 17 мемлекет соған шешім қабылдап отыр. Соның ішінде біздің Қазақстанның барына бізді қуантады. Зиянды деп санағанда енді бүткіл зиянды алып тастайық, сөйтейік те қараңғы түнекте отырайық. Бір Японияда мен естуім бойынша 20-дан аса атом электростанция бар екен. Қазақстанға сонда бір 2-3 күн қоя алмай ма? Тоқтың бағасы деген күннен күнге өсіп отыр. Күні кеше ғана президентіміз жолдауында нақты референдумның күнін белгілеп берді. Әрине халық өз таңдауын жасап жатар, бірақ дегенмен де бір ғана мысал ретінде айтатын болсақ, әрине энергия тапшылығы мынау біздің оңтүстік аймақтарда өте үлкен. Сондықтан болашақтағы мәселе осы энергия тапшылығын бізге қалай да болса жою, қарастыру алдымызға көлденеңнен келіп тұратын мәселе. АЭС салынады деген әңгіме шыққалы үлкенді жекеменшікке өтіп кеткен ғимараттар мен пәтер құны шарықтап өсіп барады. Жергілікті тұрғындар АЭС салынуы арқылы Шалғай ауылдағы жоғарыда тізбектелген әлеуметтік түйткілдер өз шешімін табады деген үмітте. Меруерт Қыдырбайқызы, Жайдарбек Нұрбек, Жетісу телеарнасы, Алматы облысынан.